Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін біз осындай пицца дайындаймыз. Пиццаның қамырын дайындау үшін бізге жылы сүт керек, дрожжи керек болады, 2 қасық қант, 1 шай қасық тұз және жақсылап араластырамыз. Ұнымызды саламыз. Ұнымызды салып, біздің қамырымыз біріккенше осылай қалақпен илеп отырамыз. Бір қасық қаймақ және 2 ас қасық сұйық май қосамыз. Және тағы да араластырамыз. Осындай бізде қамыр шығады. Оны жайлап біріккеннен кейін қолмен біріктіріп илейміз. Мінекей осы қамырды біз 1 сағатқа жылы жерге қоямыз. Біз пиццаның салмасын дайындауға кірісейік. Ол үшін бізге жуа керек, қызанақ, фарш, бұрыш, тұз керек болады. Ең бірінші біз фаршымызды осындай зәйтүн майына қызып тұрған сковородкаға, яғни табаға қыздырып қуырып аламыз. Оттың астын қаттырақ қойып, осылай қуырып аламыз. Оған тұзымызды және де бұрышымызды қосып, араластырып қуырамыз. Міндетті түрде араластырамыз. Оған туралған жуаны қосамыз осылайша, және тағы да араластырып, бірге қуырып аламыз. Қақпағын жауып, біз томаты жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге 1 немесе 2 қызанақ қажет болады. Осындай үккіштен оны өткізіп, қуырылған фарш пен жуаның үстіне қосып, араластырып жақсылап. Енді біз сырды, яғни ірімшікті үккіштен өткізіп аламыз. Мінекей бізде осындай уақ ірімшіктер осылай уақ болып үккіштен өтеді. Біздің қамырымыз дайын болды. Осындай қамырымызды пергамент қағазын кесіп алып, мінекей осындай бізде қамыр, егер қамырыңыз үлкен болса, оны 2 бөлікке бөлсеңіздер болады. Мен сияқты осындай диаметрі 22 см болатын қамырымызды дөңгелектеп жазып аламыз. Оған кетчуп қосамыз. Кетчупты осылай қасықпен барлық осы дөңгелектелген осы қамырға жағып шығамыз. Шеттеріне түгелдей осылай кетчуп жағып қоямыз. Оның үстіне ірімшік саламыз. Мінекей біздің ірімшігіміз осылай салып қоямыз. Оның үстіне қуырылған фаршымызды саламыз. Барлық фаршты осылай қойып шығамыз. Мінекей дайын болды. Үстіне тәтті бұрыш қойсаңыз болады. Біреулер ащы қияр қояды. Осылай духовкаға 30-40 минутқа пісіріп аламыз. Піспес бұрын 5 минут алдында осындай қайтадан үккіштен өткізілген ірімшікті бетіне тағы да сепсеңіз болады.
Мінекей осылай. Біздің пиццамыз дайын болды. Біз қазір оны бөліктерге бөліп, тарелкаға саламыз. Нан өте жұмсақ. Әрі орташа қалың да емес, жұқа да емес, орташа осындай. Балалар жақсы көретін осындай нан шығады. Дәл осы рецептпен сіздер жасап көріңіздер. Ас болсын.